24 кезет арнасындағы факт-чек бүгінгі бағдарламада. WhatsApp-та тараған Қазақстандағы аптапстық туралы хабарлама қаншалықты шынайы. Ақша ұрлайтын әмиян туралы бейнеролик, онда шын мәнінде не көрсетілген. Элвис Преслидің жалған фотосуреттері, жұлдыздың өмірі мен өлімі туралы жаңа теориялар. Адам көлемінде жарғанаттан неліктен қорқудың қажеті жоқ. WhatsApp-та тараған хабарламада қазақстандықтар жазда Цельсий бойынша 50 градусқа дейін көтерілетін аптап ыстық болады деп дабыл қағуда. Сондай-ақ ауа температурасы 40 күн қатарынан 45 градустан жоғары болатын айтылған. Бұл құбылыс 60 жылда бір рет болады екен, және қазір Малайзия, Индонезия, Сингапур және басқа да шығыс елдері қалыпты ыстықты бастан кешіруде. Бұл хабарлама шындыққа жанаспайды. Біріншіден, гисметеометеорологиялық ресурсының мәліметі бойынша, Куала-Лумпур, Джакарта және Сингапурдағы ауа райы жақын арада 34 градустан аспайды. Яғни таралған хабарламадағы 40-50 градус деген ақпаратқа сәйкес келмейді. Екіншіден, елімізде Түркістан облысы секілді құрғақ аймақтар бар. Онда жазда температураның 40 градусқа дейін көтерілуі қалыпты жағдай. Сонымен қатар, Қазгидрометтің айтуынша маусымдық болжамдар консультативтік болып келеді. Сондықтан қысқа мерзімді болжамдармен нақтыланып отырады. Қазгидромет бір тәулікке 3 күнге және бір аптаға болжам жасайды. Айлық болжамдардың тек 70% ғана орындалады. Әлемнің бірде-бір елінде синоптиктер тұтас бір маусымға болжам жасамайды. Олар тек жорамалдап айтуы мүмкін делінген ұйым хабарламасында. Демек, жазда Қазақстанда 50 градусқа дейін баратын аптап ыстық болады деген пікірге сыни көзқараспен қарау керек. Мамыр айында WhatsApp желісінде азаматтардың банк шоттарынан ақшаны шешіп алудың алаяқтық жолы көрсетілген бейнеролик кең тарады. Аталған роликте автор банк картасын салған жаңа әмиянын көрсетеді, және көп ұзамай есеп шотынан 2000 теңгенін алынғанын айтады. Түпнұсқа бейнеролик желіде 2020 жылы алғаш рет пайда болған, бірақ 2024 жылдың мамырында қайта таралды. Фактчек кезет сервисінің фактчекерлары бейнедегі ақпараттың жалған екенін растады. Бейне авторы әмиянын әдетте дүкендерде ұрлықтың алдын алу үшін қолданылатын RFID белгісін тапқан болуы керек. Мұндай белгілер антенна мен чиптен тұрады, және арнайы құрылғылармен әрекеттескен кезде ғана жұмыс істейді. Қазақстан қаржыгерлері қауымдастығы қаржы технологиялары және инновациялар секторының директоры Константин Пактың айтуынша, картамен жасалатын ешбір манипуляция банкке тікелей қосылған құрылғыны қолданусыз ақша шешіп ала алмайды. Банк картасының пластигі мен чипінде есепшоттағы ақша туралы ешқандай ақпарат сақталмайды деп мәлімдеді фактчек кезет сервисіне сарапшы Константин Пак. Сонымен қатар, ролик авторы қателесуде мүмкін. Мысалы, ақша несие бойынша немесе басқа да тұрақты транзакция бойынша алынып, бұл картаны әмиянға салған уақытпен тұспа-тұс келуі мүмкін. Рок-н-ролл патшасы Элвис Преслидің дүниеден өткеніне 45 жылдан астам уақыт өтсе де, оның тірі болуы мүмкін деген қастандық теориялары әлі де таралуда. Не болмаса, оның қай уақытта дүниеден өткені көпшілік білетінде емес екендігі айтылған. Көптеген жылдар бойы танымал жұлдыздың жанкүйерлері бір бөлігі өздерінің кумирлері туралы қастандық теорияларын жасап келсе, екінші бөлігі жалған ақпаратпен күресіп әлек. Жасанды интеллект пен фото өңдеу технологияларының дамуымен бұл нұсқалардың сапасы жаңа деңгейге көтерілген. Түрлі платформаларда Элвис Пресли туралы мифтерді жоққа шығаратын, яғни ол бейнеленген жалған суреттерді тексеруге арналған топтарды табуға болады. Кең таралған әдістердің бірі Элвис пен оның отбасы мүшелері бейнеленген фотошоп арқылы жасалған суреттер. Осының нәтижесінде желіден Элвисті үлгілі отағасы ретінде көрсететін жалған отбасылық фотосуреттерді көптеп кездестіруге болады. Ағылшын тілді әлеуметтік желілерде тағы да алып жарған аттың суреті тарауда. Түпнұсқа сурет 2020 жылы түсіріліп жарияланған болатын. Екі желісінің қолданушысы үлкен жарған аттың суретін жариялап, «Мен сіздерге адамның бойындай ұзын филиппиндік жарған аттар туралы айтқаным естеріңізде ме? Міне, айтып отырғаным осы еді» деген жазба қалдырған. Желідегі сурет жалған емес, оның шынымен де жарған аттардың әлемдегі ең ірі өкілі түлкі жарған аты көрсетілген. Алайда өмірде жануар суретте көрсетілгенде алып емес. Түлкі жарған атының ұзындығы 40 сантиметрге, ал қанаттары 1,5 метрге дейін жетеді. Яғни бұл адам көлемінде емес деген сөз. Фотосуретте оптикалық әдіс қолданылған. Ол дегеніміз, арнайы нысан өзгелермен салыстырғанда басқаша өлшемде болып көрінеді. Осылайша желіде таралған адамның бойында жарғанат тек оптикалық иллюзия болып келеді.